Пиндуодуоға WeChat арқылы қалай тіркелеміз? Біз негізі алдында телефон нөмірім тіркелген болатынмын. Одан шығып, енді WeChatпен. Мен WeChatқа алдын ала тіркеліп қойғанмын. Енді сол тіркелгенім бойынша кіретін боламын. Пиндуодуоға кіреміз и осы жерде WeChatты таңдаймыз. Осылай загрузка көп болады негізінен. Мінекей, WeChatқа кіріп жатыр. Осылай загрузка көп болады. Осы жерде «Разрешить» дегенді басамыз. Мына жерде менің атым тұр, WeChatтағы. Тағы да загрузка болып тұр. Негізінен осы WeChatпен тіркелген ыңғайлырақ, чем телефонмен тіркелгеннен гөрі. Осы ақпарат пайдалы болса, маған тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Осыны артқа басасыздар да, қайтадан Пиндуодуоға кіресіздер. И кірген кезде менің профиліме кіресіздер де, и WeChat арқылы тіркеліп тұрмыз, мінекей.